Қайырлы күн, құрметті тәлімгерлер. Қараңыздар, Canva деген мынандай керемет қосымша бар, приложение. Соны орнатып алыңыздар, жүктеп алыңыздар. Одан кейін соның ішіне кіреміз. Именно осындай редактирование нелерге өте жақсы арналған. Мысалы, главныйға басамыз. Главный, одан кейін мысалы таңдайсыз. Именно қандай формада болу керек ол. Өте көп түрлі варианттар бар. Мысалы, анимация таңдасаңыз болады. Социальных сетей. Соң ішіне кіреміз. И мына жерде, мысалы, пустой таңдайсыз. Коснитесь экрана, чтобы начать редактировать деп тұр ғой. Сол үшін мына жерге басасыз. Көрдіңіз бе? Енді сізге мына жерге фоновый фото қою керек. Мысалы, мына фотоны мен қойдым. Одан кейін астында плюс деген тұр, көрдіңіздер ғой. Ол осы фотоның үстіне басқа бір сурет қосу үшін арналған, соны басасыздар. И осы жерден таңдайсыз. Не қосасыз? Біз изображение үстіне қояйын деп жатырмық. И таңдаймыз. Қандай суретті үстінен қоямыз. Мысалы, мен мынаны қояйын деп жатырмын. Үстіне басам. Көрдіңіздер, Енді осыны несінен шет жағынан былай созып, тартып, әдемілеп өзгертемізде біздің неміз дайын. Аватаркамыз дайын. Бәрін бітіргеннен кейін, мына жақта птичканы басамыз. И мына жерде загрузить деген кнопка бар. Сіздің телефоныңызға жүктеп алады бұл фотоны. Болды, сонымен. WhatsApp-қа, Telegram-ға сосын бұл аватарканы қойсаңыз болады. Шет жағасын мына жақтарынан кесіп тастайсыз да, сіздің фотоңыз дайын. Оқушыларға да осы видеоны жіберсеңіздер болады. Қош сау болыңыздар.